Майсын ба, е? Ай, ба. Не дедің? Қыздар болды, сабыр, сабыр. Негізі, я бірге барлығым тамақтан ұтқан кезде, осындай бір шамалы кекілшін болды қыздан арасында. Бірақ енді жай Арина сарказмен айтқанын білем, шымшып сөйлеп айттың. Арина, мен оны мойындайым, сен сол жерде дұрыс болмады, шамалы тонынды өзгертуің керек. Екіншіден, Аида саған жай күліп қайтарды, сонымен жабылама деген секілді тақырыпшы. Бір кезде, енді жабылып отқан кезде, баян кеп ортасына кеп май ұрып жүріп жаңағындай. Аринаның қасына отырып шаптап жүрді да. Енді мен жерде келді, бүйтіп кәдімгідей ушығып кетті. Сосын мен айттым қыздарға, қыздар қойындар, болды, сабыр, ұрыспандар деп, үйтіп тоқтатып алған жайымыз бар, Диана. Жоқ, үйтіп жаймен де айтқан жоқсыңдар сендердің, оның жанымызда жандос болды, Диана ханым, біз негізі Аида екеуміз сөйлесіп жатқанбыз. Но сол уақытта жандоспен, білмеймін, Айбат прям шырылдап өтті да, енді қонағымыз сыйласай Арина деп екеуі маған жабылып кетті да. Типа, мен айттым да, сендер сонда маған әңгіме айтпайсыңдар, қонақ емес қой, отырып жатқан адам ғой десем, сен енді қонаққа сөйлеп жатсың ғой, сөйлеме деген сияқты екеуі маған жабылып кетті. Жандос, қайырлы күн. Мен негізі ар жақта диванда жатқам. Мына жерде? Жоқ, тамақ ішіп. Сонымен шыж-быж, короче, андай әңгіме өтті да, мен толком түсінген жоқ не болып жатқанын. Просто тоқтаңдар, ұят болады мына қыздар дедім да, енді Аида қонақ екен рас қой. Мен просто енді келіп жатыр, енді бізге сіңісіп жатыр да, қыздар қойыңдар, ондайларың дұрыс емес болады деп айттым да. А так бүкіл әңгімелерін естіген жоқпын, Диана ханым. Бірақ мына жерде баян керосин сияқты әңгіме естуі бойынша. Неге баян ханым екі қыздың ұрысына араласам деп шештіңіз? Жоқ, Диана ханым, ондай болған жоқ. Мен Аринаға айттым, Арина қоя сал дедім да. Мен негізі ол сөзді былай айтқан болатын. Мен алдында айттым ғой, сен бұл жаққа жайдан жай келген жоқсың деп ше. Негізі ақтөре үшін келгенін бәріміз білеміз ғой. Мен просто мына жерде қазір тағы да ойымды айтып кетейін, Аида. Иә, бір жыл сөйлесіпсің сен ақтөремен ше. Бір жыл сөйлесіп, невидимый адаммен деймін да, не гүл алмағансың, не сөз алмағансың, сол жаққа келіп мына жақта жыларман болып отырдың ғой. Сен мені күтіп алмадың деп. Одан кейін алдында білмеймін енді мына жақта яблочкасың ба, бір анда или допсың ба деймін да, ана жаққа итерсе былай, ана жігітке баратын или мына жігітке баратын түсінбеймін да. Сосын кеше тұрып осындай жағдай болып жатқан кезде айтасың, мен деген Нұрдәулетті ұнатпаймын, бірақ мен Нұрдәулет ұнатпасам да жобадан шығуға дайынмын дейсің де. Логика қайда жатыр? Қалай сонда сен егер Нұрдәулетті ұнатпасаң, сен жобадан шығуға дайынсың? Мен сөзімді алмаймын. Бұл қыз егер осы жерде Нұрдәулетке тұрмысқа шығатын болса, мен шашымды аламын деп айттым ғой. Сол сөзімде тұрамын, сол мағынада әлі айтып келе жатырмын да. Болды енді, аға, сол сөзінде тұрсаң көреміз алдағы уақытта. Диана ханым, негізі шынымен де ол жерде дастархан басында Аринаның шынымен шымшып сөйлеген көрдім. Мен өзім кімді, Айданы барынша сабырға шақырып отырдым, провокацияға берілме деген сияқты. Қазір екеуің, Арина, баян, екеуің ана тураны Золушка деген мультфильм бар ғой, содан анау Золушка болады, сосын тағы да екі кейіпкер қыз бар ғой, екеуің тура соның образына кіріп отырсыңдар. Соның несіне ше, роліне ше, болмайтын жерін тырнақ астына кіргіздеп кейін қызға тиісіп жүрсің. Басқа қыздармен де сиысып жатыр ғой. Не болды екеуіңе, сыйдыра алмай бір қызды? Арина, сенің бар ғой, ренжімеші, сенің бар ғой адамға деген сөйлеуің, сыйлауың бар ғой, вообще жоқ. Арина, ренжіме. Нұрдәулет, сен де сол жерде отырдың ғой. Мен негізі Аринаны кішкене сабырға әкелген болатынмын, негізі сондай болды. Содан кейін Айбат өтірік соқпа дейді сізге. Жоқ, ондай болған жоқ. Мен айттым, керек емес, Аида сені, ол қазір мына жақта Нұрдәулет Аиданы провокацияға нетпе деп шақырса, мен Аринаны шақырған болатынмын. Отырып сондай әңгіме болды. Содан кейін мен айтқым келіп тұрғаны, қатты қызыңды өйтіп защищать етпей қой. Негізі мен бар ғой қазақтың, білмеймін енді, біздің қызда жігіттерге қатты мақтанамын, өйткені любой қызды қаратып алады да. Сен қолынан келді, енді ары қарай алданып қалма дегім келеді. Жарайды, не ғой? Диана ханым, мен айтып кете салайыншы, өтініш, Нұрдәулетіңіз шырылдап жатсың ғой, прям күшті қылып. Енді маған, мен саған жаным ашиды негізі. Ертең сені ойыншық қылып ойнап сенімен, одан кейін тастап кете салады, одан кейін сен отырасың қайтадан. Мейлі, Диана ханым, мен жүрегім жаралы деп. Мейлі, алда не болатынын бұйыртса көреміз ғой, бірақ та мен сен туралы айтып жатырмын, Арина. Сенің ер азаматқа сөйлеуің, қыз балаға сөйлеуің вообще дұрыс емес, Арина. Сен андағы мінезіме ешқандай жерге сыймайсың, мен саған айтайын. Басқаларға өйтіп сөйлемеймін да. Жарайды, не ғой, Диана ханым, былай айтайыншы, негізі бұл бүгінгі мәселеге ғана емес. Диана мен сөйлескем.